Жалғастырайық. Несие алып қарызын өтей алмай жүргендерге онлайн кредит беруге тыйым салынады. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрайымы Мәдина Әбілқасымова мәжіліс қабырғасында мәлімдеді. Қазір төменгі палата отырысынан менің әріптесім Ая Мүтәлі ақпарат беруге дайын тұр. Ая, қайырлы күн. Бүгін мәжілісте қандай мәселелер қаралды? Өзіңіз айтып берсеңіз. Я алла отырыс жаңа ғана аяқталды. Мәжілісмендер тиісті органдарға кезек-кезек депутаттық сауалдарын жолдап, отырыс залынан ақырындап шығып келе жатыр. Жалпы бүгін бірнеше маңызды заң жобалары талқыланды. Ең алдымен Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен халықтың несие тарихы туралы мәліметтерді емін-еркін алмасу бойынша қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрайымы баяндама оқыды. Депутаттар мұның арты қазақстандықтардың жеке деректерінің тарап несие рәсімдейтін алаяқтардың одан сайын көбейіп кетуіне алып келмей ме деп Мәдина Әбілқасымованы біраз сұрақтың астына алған еді. Агенттік басшысы болса, қазір ақпараттық қауіпсіздік бойынша жұмыс жүргізіліп жатқанын, алаңдауға негіз жоқ екенін айтады. Сондай ақшамадан тыс несие алып, қарызға батқандардың мәселесін шешу үшін бірқатар шара қабылданып жатыр екен. Енді банктер мен микроқаржылық ұйымдарға қойылатын талап 5 есеге күшейтіледі. Ал микроқаржы ұйымдар проблемалық кредиттердің үлесі 20%-дан аспайтын болады. Одан асса олар лицензиясынан айырылады. Ал несие алушының қарызы кірісінің 50%-нан аспауы тиіс. Ол үшін де қосымша шаралар қабылданып жатыр. Ал қарызын кешіктіріп жүргендерге онлайн несие беруге тыйым салыну туралы да заң қарастырылған. Тағы айта кетерлігі, Қазақстандағы екі ірі микроқаржылық ұйым жақында екінші деңгейлі банкке айналуы мүмкін. Әбілқасымова бұл қаржы ұйымдарының портфолио үлкен, капиталы жеткілікті деді. Бұдан бөлек экономика министрі Әлібек Қуантыров коммуналдық қызметтердің қай уақыттан бастап қымбаттайтынына қатысты болжамын айтты. Ал еңбек министрі Тамара Дүйсенова соңғы кезде жиілеп кеткен еңбек дауына қатысты да бірқатар мәлімдеме жасады. Мендегі әзірге ақпарат осы. Мәжіліс отырысынан кеңірек кешкі жаңалықтарды айтып беремін. Түсінікті. Иә, күтеміз. Рахмет, Ая.